YouTube 263 мың просмотрға қанша ақша төлейді? Осы видеоны соңына дейін көріңіз. Жалпы, сіздің видео салғаныңыз үшін ақша төлейтін жалғыз платформа – ол YouTube. Бір видеодан түсетін табыс сізге 10 жыл бойына түсіп отыратын болады. Мысалға, менде осы видеоны мен 2 жыл алдын салған едім, бірақ маған әлі күнге дейін осы видеодан ақша түсіп отырады. 2 жылдан бері маған дәл осы бір видеодан 357 доллар түсіп келе жатыр. Сіздер де дәл осылай Ютубтан табыс тапқыларыңыз келсе, маған Инстаграмыма жазсаңыздар болады. Жай ғана видео салғаның үшін дәл осылай сіздерге айлық төлеп отыратын болады. Бұл тек бір видеоның табысы. Алдағы уақытта сіздерге пайдалы, керекті ақпараттарды бөлісіп отыратын боламын. Каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар.